Жападан жалғыз қалса да, қарттар үйіндегі кей қариялар қазір ермегін тапқан. Оған дәлел жасы жетпістің желкеніне жеткен Анатолий Леснов. Қазір оның қолы мүлдем босамайды. Өйткені мүсіншілік қолынан шыққан туындылары қазір әлгі қарттың үйінің сәніне айналды. Тілшіміз шеберханасының жанынан екелі шықпайтын шеберді сөзге тартып келді. Бұл Анатолий Леснов, үшінші топтағы жарымжан. Қарттар үйін кезіп жүргеніне бақандай 10 жылдан асыпты. Себеп ет жақындарының шетел асып, отағасының шеттетіліп қалуында. Соған қарамастан қария түнілмеді. Қазір ермегін шеберханасынан тапты. Мүсіншінің қос қолынан шыққан туындылар қазір әлеуметтік мекеменің басты көркіне айналды. Семья уехала в Германию, я здесь. Менің отбасым мені тастап Германияға кетіп қалды. Ал мен осында қалдым. Себебі мен осы жерде туылдым, жұмыс істедім. Жұмыс кезінде қатты соққы алған болатынмын. Сол себепті жеңіл жұмыстар іздеуге тура келді. Қазір осы жерде көңіліме ұнаған жұмыспен уақыт өткізудемін. Егде қарт қазір күн сайын жаңа бір туындыны шығаруға асығады. 2 жыл ішінде шеберхананың қабырғасында талай мүсіннің кескіні кестеленіпті. Кейіпкердің сөзінше, мүсін жасауда тілі жоқ жануарларды туындымен тілін шығарғанға жаны әуес екен. Айта кетейік, Анатолий Леснов Тараз қаласындағы номер 2 арнаулы әлеуметтік қызметтер ұсыну орталығында тұрады. Аталған мекемеде қазір 150-ден аса қария бар. Алайда жасы келген жандардың ішінен Анатолий бір төбе биік тұрады дейді қызметкерлер. Өте ақ көңіл жан. Орталықта 4 мезгіл тамақтанады, өздігінен жүретін бөлімде тұрады. Айналасындағы ер кісілермен қарым-қатынасы өте жақсы. Қызметкерлермен де сондай сыпайы, өзінің қызындай қарайды бізге. Біз ол кісіге өзіміздің жақын атамыз секілді қызмет етеміз. Өте жақсы көреміз атамызды. Бұл бір жанның ғана тағдыры. Статистикаға сүйенсек, бүгінде өңірдің өзінде 425 қарт кісілер қариялар үйін паналауда. Ал мекеме басшылығы егде жасында ебін тапқан қарияларға әркез қолдау көрсететінін тілге тиек етеді. Аршат Сапарғали, Азат Байтемір, 7-7 Ньюс.